Менің арнама қош келдіңіздер. Арнама жазылы видеоларыма лайк басып, достарыңызбен әлеуметтік желілерде бөлісе отырыңыздар. Мен бүгін сіздермен осындай буфипай және краснобархаттың капкеклерін жасау жолымен бөліскім келеді. Яғни өзім жасау рецепттерін көрсеткім келеді. Осындай әдемі болып шығатын капкеклер қонаққа қойсаңыздар да столдың сәнін ашатын капкекі болады. Бірінші краснобархаттың капкекісін дайындайтын боламын. Міне видеодағыдай 2 жұмыртқаңызды, қантымызды, қаймақ, құрамдарының бәрін описаниеда қалдыратын боламын және өсімдік майын құйып, мына жерде құрғақ ингредиенттердің бәрі араласқан. Соларды салып және краскамды салып, қазір бәрін біркелкі массаға айналып біріккенге дейін жақсылап тұрып миксермен араластырып алатын боламын. Міне менің массам бірікті. Енді қазір мен кондитерлік мешокке құйып аламын. Барлық массамды және капсулаларға ортасынан ғана келтіріп, осылай бірдей қылып құйып аламын. Көз мөлшерімен шама келгенше бәрін бірдей қылып, ортасынан асырмаңыздар, себебі қазір көтеріледі бұл капсулалар. Міне менде осы құрамнан 14 дана краснобархаттың капсуласы шықты. Енді буфипайдың рецептісін дайындаймын. Буфипай үшін жаңада осындай шоколадымды сары маймен алып, водяной баняда, яғни астына кастрюльға су құйып, соның буында мен ерітетін боламын. Әбден ерігенше осылай араластырып аламын. Енді қазір жұмыртқамды қантыммен соғып, егер жұмыртқаларыңыз үлкен болса, 2 үлкен жұмыртқа алсаңыздар болады. Мен жұмыртқам кішілеу болған соң 3 жұмыртқа алдым. Осылай қантыммен әбден аппақ болып қойылғанша миксерлеп аламын. Міне менің массам аппақ болды. Енді жаңа еріген шоколадымды осы массамның үстіне құйып жіберемін. Және де тағы да бір миксерлеп аламын. Енді міне осылай біріккен массама жаңа құрғақ ингредиенттерім мына жерде жазулы тұр және описаниеда да қалдырамын құрамын. Енді осы масса әбден бірігіп біркелкі массаға айналғанға дейін араластырып, жақсылап миксерлеп аламын. Міне менің массам біркелкі массаға айналды. Қазір капсулаларға мен бұны 30-35 грамның арасымен осылай өлшеп тұрып құйып шығамын, бірдей болып шығу үшін. Міне мен барлығында құйып шықтым. Буфипай менде 12 штук шықты. Қазір духовкада 160 градуста 20 минут екеуін пісіріп аламын. Міне духовкада пісіп жатыр, жақсы болып көтерілді. Енді суытуға қоямын. Бұл қазір суығанша мен кремімді дайындаймын. Кремнің құрамы мына жерде жазылған. Осыны әбден қойылғанша жақсылап тұрып миксерлеп соғып алдым кремімді. Енді мен капкеклердің ортасы құрақ болмас үшін осылай мен капсуладан капкеклерімді шығарып аламын. Жан-жағын жайлап қыса отырып, айналдырып қыса берсеңіздер, сосын жайлап қана пышақпен жай ғана шұқып жіберсеңіздер, аккуратно істейсіздер. Капкеклер ішінен шығады. Капсуланың ортасынан бөліп, осылай мен ортасына крем салуға ыңғайлап бәрін жасап алдым. Капсуланы ақырын ғана айналдыра отырып жайлап қыса берсеңіздер, буфипайлар өте тез шығады, ешқандай проблемасыз. Краснобархат кішкене жабысуы мүмкін. Краснобархатты сәл пышақпен айналдырып қана шұқып жібересіздер. Міне мен кремді кондитерлік мешокке салып алдым. Менде мынандай насадка, сіздер өздеріңізде бар насадканы пайдалана бересіздер. Мен енді міне ортасын ашып, осылай крем салып, сосын бетіне әдемілеп насадкамен кремді құйып тастадым. Сонда ортасындағы крем сіңіп, капкеклердің ортасы асты құрғақ болмайды, өте дәмді болып шығады. Барлық капкеклерімді мен осылай жасап шықтым. Видеодағыдай сіздер де жасап шығыңыздар. Міне менің капкеклерім дайын болды. Бетін өздеріңіздің қалауларыңызша әдемілейсіздер. Мен осылай малина, клубника және шоколадтармен осылай әсемдеп шықтым. Өте дәмді болады.
өте әдемі шығады. Столға өте сән беретін сондай капкейкілер. Міне мен ортасын қазір кесіп көрсетейін сіздерге қандай болып тұратынын. Мына бөпепайым және красный бархат. Орталарында крем бар, ортасына дейін түбіне шейін балалар қалдырмай жеп қоятын капкейкілер шығады осындай. Достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.